Ал қымбатты көрермен, футбол сүйер қауым, экранға жақындаңыздар. Себебі расымен эксклюзив сұхбат болады. Дәл қазір бізде Қазақстан ұлттық құрамасының капитаны, біздің көшбасшы, біздің кэп Асхат Тағыберген. Келіңіз. Төрлетіңіз. Қасерлі алашымның, қорғаймын барасылың, намысын қолдан бермес, Қазақтың баласы. Ал көп рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Қайырлы кеш. Қалайсыз? Жағдайыңыз қалай? Жақсы. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Жәймен деп, уақыт керек болды, сол уақыт емші деп айтады ғой. Уақыт керек, соны емделуге. Енді бір-екі аптадан кейін енді екі аяғыма тұрып жүгіріп кетем деген ойдамын. Бұйырса. Сіз үшін уайымдап жатқан көрермен көп, халық көп. Иә, әрине жанкүйерлерге көптен көп рахмет. Жаңа әйелімнің парақшасына жазып жатыр. Әйеліңіз демекші, сізде неге парақша жоқ әлеуметтік желіде? Білмеймін, өзім ұната бермеймін ондай нені. Қызықпайсыз. Иә, қызықпаймын. Бір жағынан футболдан неден барлығынан публичный личность дейді ғой, сондай болғандықтан өзімнің кішкентай болса да өзімнің жанұям құпия болып қалсыншы деп ойлаймын өзімнің өмірім. Тамаша, тамаша. Бірақ фан парақша. Фан парақша көп екен. Асхат Тағыберген, фан пейдж дегендер жетеді екен негізі. Бұл енді көрерменнің, халықтың бір махаббатының белгісі деп айтсақ болады ғой. Әрине, әрине. Осы бір-екі жылдықта Қазақстан футболын енді Европада танытып жатқаннан кейін ол да көп рөл ойнады деп ойлаймын осында. Расымен енді Европа емес, жалпы менің ойымша Қазақстан футболының бір жаңа кезеңі болып жатқан секілді дәл қазір. Бір трансформациядан өтті және Қазақстанның футболшыларын, Қазақстанның футболын дәл қазір енді Европада да біледі. Жетістік кеше ғана енді әттең ай деген дүние болып қалды әрине. Дегенмен нәтиже қандай болмасын, біз ұлттық құрамамен біргеміз. Себебі бізге бір бұған дейін сезбеген эмоцияны сыйладыңыз. Халыққа бір рух сыйладық деп білемін осы ойындармен. Еуропада шамалы өзіміздің менталитетімізді өзгерттік деп ойлаймын. Қазақ балдары футбол ойнай алатын дәлелдеген сияқтымыз. Енді ары қарай осы енді бұл нүкте қойылмады. Наурыз айында осы нүктесін қоямыз деген ойдамыз. Бұйырса, біз тілекшіміз. Оған дейін енді аман есен айық кетеді шығарсыз. Әрине, әрине осы қаңтар айындағы оқу жаттығу жиындарына барамын. Әрине, енді жақсылап дайындалуға тырысамыз. Енді намыстың қолдан бермей, енді наурыз айында сол евро деген арманымызды орындауға тырысамыз. Енді дайындық қалай, қаншалықты? Дайындық болғанда менде қазір өзім туралы ма дайындығым? Команданың. Әрине, кешегі Словенияның ойынынан кейін өте өкініш. Былай келді ғой әуежайда. Бір сағат жаңағы шешіну бөлмесінде отырдық. Ешкімде эмоция жоқ. Жүректе бір мұң. Әттеген ай деген сәттер болды енді. Бірақ өзімізді қолға алып енді бір-бірімізге қолдау көрсетіп. Жарақат болса да бардыңыздар негізі. Иә, жарақат болса да балдарды қолдауға өзім бардым қасына. Енді бір жанұя болғандықтан барлығын енді айтады ғой, бақытта да, қайғыда да бірге болайық деп өзім де бардым балтақпен жүрсем де. Енді дегенмен бұйырса үміт оты әлі сөнген жоқ. Расымен де наурызда күтеміз. Грециямен текетірес болады. Олар да осал емес әрине. Бірақ дәл қазір басқа бір сіз туралы айтқым келіп отыр. Сіздің зеңбірегіңіз туралы. Себебі UEFA Евро 2024 іріктеу турниріндегі үздік голдар тізімін жариялады. Соның қатарында соққан голыңыз бар Дания қақпасына, Пушкаш премиясына, тіпті кандидат ретінде де ұсынылды міне мына гол. Экранда көрсетті. Жалпы бұл гол, бұл матчқа бір ерекше эмоция берді негізі. Ерекше матч болды. Осы өмір Қазақстан футболындағы ең тарихи матчтардың бірі деп ойлаймын. Жаңағы Дания құрамасы. Қандай жылдамдықпен жүгірдіңіз ана жерде сіз? Жоқ, мен емес ол кезде жүгірген, Абат шығар. Мен алыстан тептім деген. Сіз зеңбірегі ғой бұл жерде. Осы мен екінші голым. Және бұдан кейін әлеуметтік желіде түрлі мемдер пайда болды сіз туралы. Сіздің кез келген айып доу болсын, алыста соққан добыңыздың барлығы гол болады деген. Себебі одан кейін Ордабасыда да осындай голдар көп болды алыста соққан. Осы жылы енді алла бұйыртып
жаңағы штрафной деп айтады ғой бізде, айып тобынан көп гол салдым, 6 ма 7 салдым. Соған Аллаға мың да бір шүкір. Осындай енді бұның сыры бір жаттығу ма, қосымша әлде қалай? Жаттығу тренировкадан кейін шамалы қалып, айып тобын 5 топ аламын да, я 5 топ аламын, тек бір вратарьды алып қаламын да, қақпашына. Сосын тренировать етеміз. Енді Асхат, айтыңызшы, сіз мына Еуроға қатысқаннан кейін құрамадан кетем деп айтыпсыз, е? Еуроға шықсақ деп айттым. Шығып, сол жақтап, иншаллах сол бір неде ойнап, сол Еурода сол. Енді жасымыз да келді енді. Я менде футбольный, футболдағы не бар ғой, жасы бар ғой енді. 36-37-ге дейін денсаулық берсе енді ойнасақ. Енді сізді өзге елдерге де шақырды мысалы, е? Түркияға шақырды, тағы жаққа шақырып еді. Венгрия командасы неге бас тарттыңыз? Өзі солай әкелген шығар. Осы соңғы Турциядан өзім бас тартқан жоқпын. Мен контрактым болды Ордабасы командасымен. Барлығын келісіп, негізі трансфер болайын деп жатқан. Соңғы шешім бізде Әкім Мырзада болды. Ол біз Асхатты жібермейміз. Біздің команданың капитаны, ол контрактысы бар. Бізде қалсын деген. Сөйтіп айтты. Жеңімпаз атандыңыздар. Енді сол үшін, иә, сол үшін бір жағынан Шымкент қаласына алғашқы чемпионствасын алып бергенімізге қуанамыз. Шымкент жанкүйерлері өте қатты жақсы көрді. Соны сол махаббатты бір нәтижемен қайтарғымыз келді. Әрине. Енді Асеке, өзіңіз жанкүйерлер туралы айтып жатсыз ғой. Әрине, ұлттық құрама ойнаған кезде бүкіл қазақ елі болып, бүкіл қазақстандықтар болып ұлттық құрамаға жанкүйерміз. А бірақ ішкі чемпионатта бізде сәл жанкүйерлік мәдениеті өзгеше деп айтуға болатын шығар менің ойымша. Себебі фан-клубтардың арасындағы жағдай қиындау. Футбол деген енді жанкүйерлердің бір-бірімен енді клубты жақсы көргендіктен бір-біріне енді әр қала өзіне қарсыласып қой енді чемпиондыққа таласқаннан кейін әрине. Бірақ Қазақстан құрамасы ойнаған кезде барлығы бірігіп, бір жұдырық болып жанкүйер болады. Ал Ақтөбедегі жағдай енді бәрі қойды ғой әрине, бірақ ренішіңіз басылған шығар? Жоқ, ренішім одан кейін де болған жоқ. Негізі ойыннан кейін, бір-екі күннен кейін барлығы ашу басылады, кетеді деп ойлағанмын. Енді менің де қатем бар шығар ол жерде. Кешегі бір Нұрсұлтан жаңағы Қырман бар подкастына бардым. Сол жерде бір жағынан менен қате кетсе кешірім сұрадым ақтөбеліктерден. Ол көп адам поддержка берді, ішіндегі бір-екеуі ғана шығар, енді ондай адамдар болады. Хейтерлермен қалай жұмыс істейсіз жалпы? Хейтерлерге мән бермеймін, сол үшін де, да, мен өзімнің мінезім. Жүрегіңізге бәрібір жақын алып қалатын тұстар. Әрине болады ол кезде, ауыр сөздер болады ғой жүрегіңе, енді бір күн шамалы бір түрлі болып жүресің, ойынға, алаңға шыққаннан кейін оның барлығын ұмытасың. Бірақ сізді қолдайтын, сіздің қасыңызда үнемі рух беріп, мотивация беретін бір адам бар. Жарыңыз махаббаты, иә? Нема сол жаңағы хейтерлерге жауап жазып, жалпы бүкіл тігісін жапсырып, сөйтіп отырады ғой. Иә, әрине ол орысша айтады ғой, фильтровать етеді барлығын. Мендегі жаңағы, оған көп адам жазады, неше түрлі жанкүйерлерді көремін, үлкен семьялары бар. Енді ананы көргеннен кейін күлкім келеді кейбір кезде, осылардың несіне қарай, қалай бұлай жазып отыр деймін да, өздерінің семьялары бар, нелері бар. Махаббат просто менімен 10-шы класстан бері бірге. Футболды басында вообще түсінбеген. Қазір номер 1 бәрін біледі. Жанкүйер шығар енді менің. Анам екеуі. Барлығын біледі футбол туралы. Біздің қалай дайындалатынымызды, біздің қалай ойнайтынымызды барлығын кейбір кезде де болжам жасай ма? Болжам жасағанда жоқ. Мен ойнаған кезде болжам жасамайды. Әрине маған сеніп бізді жеңеді деген ойда. Енді махаббат сіздің отбасыңызға қалай келді? Оның барлығын біз шағын үзілістен соң айтатын боламыз. Алсамаңыздар қымбатты көрермен. Эфирде мың бір түн, қымбатты көрермен, Асхат Тағыберген бүгін біздің студиямызда қонақта, ұлттық құраманың капитаны. Біз сұхбатымызды жалғастырайық. Жаңа ғана жарнамаға дейін айтқан болатын махаббат, сіздің үйіңізге ең алғашқы ертіп келген кезде анаңыз кері қайтарып жіберіпті ғой сіздерді. Соны айтсаңыз. Мен біздің историяның бәрін біліп алғансыздар ғой.
Иә, кері қайтарғанда енді ол кезде жаспыз. Енді ол нешеде? 17-те, 18-деміз. Енді бітіріп не істегеннен кейін, бір жыл ма Астанада оқитын ғой, оның грантқа түсіп кеткен, ал мен Қызылордадамын. Шамалы алыстан жүрген қиналып кеттік та, содан кейін үйленеміз деп шешіп едік. Сосын енді ол кезде енді таршылық заман ғой, бізде енді не істеген кезде әлі футболист емеспін, енді только жаңа дубльде ойнап, жаңағыдай екінші құрамда ойнап бастағаннан кейін екеуміз түнде бір 12-де келіп келгеніміз бар. Сосын айтады Асхат, айтады, қай жеріңе алып келеміз келінді дейді. Бір бөлмелі, екі бөлмелі үйде тұрамыз ол кезде. Шамалы үлкейік, не істейік, жағдайымыз жасап, не істеп. Сосын сыртқа шығып екеуміздің көңіл күйіміз түсіп, енді Аллаһтың қалауымен енді қазір үш бала шағамыз бар, бөпеміз бар, кішкентай ғана. Сөйтіп махаббатқа ақшаңыз болмай, сыйлықтың орнына балмұздақ әперіп, ол балмұздақ токсы жемей еріп кетті деген осындай ақпараттар айтып жатыр маған. Иә, болған ол бірінші алғашқы кездесуіміз ол. Мен өзім жаңағы Алтынсарин кинотеатры бар ғой, Қызылордада, сол жерге шақырамын. Өзім жаяу келем. Өзі айтып отырмын, таршылық заман ол кезде. Екінші микрорайоннан. Алтынсарин жаңа несіне кинотеатрына алдына келіп күтіп аламын сол кезде. Бірақ жаяу келгенімді айтпаймын ол жаққа. Сосын ол ойлаған. Қанша аялдама жүріп келдіңіз сонда? Мен Қызылордан білмеймін. Ой, біраз жер. Иә, біраз жер, иә. Біраз жер 40-50 минуттық жер ғой, жаяу жүрсің. Содан жаяу жүріп келдім. Содан кейін ол ойлаған екен, кинотеатрға кіргізейін деп жатыр деп. Мен қайда қолынан ұстап стадионға қарай жүріп кеткенмін. Сол стадионның қасында еді, сол. Ол да шамалы алыстау, бірақ сол жаққа қарай әңгіме дүкен құрып, танысып, сосын бір балмұздақ алып берген. Өзің де алсай дейді, мен де енді ақшам жоқ еді да ол кезде шындықты. Жоқ, жемейм дедіңіз. Иә, жоқ, жегім келіп тұрған жоқ деп айтты. Ол кісі де жемей, ақыры балмұздақ еріп кетті. Не деген махаббат. Нәтижесі бар. Романтика. Иә, Асхат, енді сіз үшін тағы бір өте маңызды адам бар. Қазір біз байланысқа қосайық деп отырмыз. Иә, кім деп ойлайсыз? Анам деп ойлаймын. Жақсы, көрейік. Қосайықшы. Гүлсім Қосымбаева, Асхаттың анасы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз. Асхат ұлыңыз бізде студияда отыр. Көп нәрсені айтпай отыр ау деймін. Ама көп нәрсе айтпаңыз деймін. Біздер осындай шақырып, менің балама сұхбат алып, осындай дәрежеге жеткеніне Алла тағалаға мыңдаған алғыс. Рахмет, біз енді Асхатты үнемі шақырамыз. Бұл кісінің қолы біріншіден босай бермейді және сұхбатты көп бере бермейтін азаматтардың бірі. Гүлсім апай, айтыңызшы, Асхат 4-5 жасында бастапты, иә, футбол ойнауды? Иә, біз ол кезде біз общагада тұрдық. Бұл Асхат 4-5 жас кезінде мен сол жерде Қызылорданың мектептер министрлігі айналасындағы колледжде жұмыс жасадым. Сол жерде сыртта балдармен ойнайтынмын. Одан кейін екінші микрорайонға көшіп келдік. Сол жерде көп шаңның арасында күнде кешкісін Асхатты шаңның арасынан тауып алатынмын. Одан кейін енді спортты бастады, иә, апатай. Дегенмен сабаққа қатысу жағы, үлгерім жағы нашарлап кетті дейді, сол рас па? Жоқ, ол жалған ақпарат. Вообще сабақтан ол өте жақсы оқыды. Ол екінші микрорайонда біз 27-ші үйде тұрдық. Артымыздағы 7-ші мектепке оқыды ол. Мен өзім қадағалап асам. Мектепке кіргенше мен қадағалап тұрамын. Ол 9-ші класқа дейін тілеңбеспен оқыды. Бірақ енді футбол ойнағаннан кейін сабақты жиі бармайтын шығарсыз, иә, қалдырып? Иә, әрине, көбінесе жіберетін тұрмыз. Бірақ енді ол кезде уже профессиональный командаға түскеннен кейін справка беретін болды бізге, сол жарысқа кетіп бара жатқанымыз, сонымен несеп. Содан кейін енді 9-ші класқа дейін негізі жақсы 5-ке оқып, 9-ші кластан кейін дубль, екінші құрамға түскеннен кейін сабақтарым барлығы нашарлап кетті. Айтыңызшы, енді әдетте балам өссін, балам да болсын деп ата-ана көп нәрседен бас тартып жатады, иә? Аузыңыздан жүріп енді осы Асхат өссін, Асхат спортта жетістікке жетсін деп бір қандай да бір тәуекелдерге бардыңыз. Есіңізге түсіріп көріңізші.
Енді мен айтар едім, енді Асқар өзі осы нені қалады. Кішкентайынан футбол ойнады, ол енді футболға бірден келді деп айтты. Спорттың бірнеше түріне қатысты, ол мини футболда жүрді. Сол мини футболдан бұл Асқатты бір тренер өзі қалап алып кетті. Ол Мархевич. Марха Исаев. Кеңес Мархевич деген тренер. Оның өзінің де баласы сол Асқатпен бірге қатысып жүрді. Бірақ сол тренер айтатын тұр. Сіздің балаңыздан футболист шығу мүмкін, менің баламнан футболист шықпайды деп. Енді бір Алланың өзінің берген несі шығар. Бұл өзі сол футболға жақын болды. Енді өзі айтып берер. Бұл неге үлкен футболға бұл көп қиындықпен келді. Жаңағы бірден осындай дәрежеге бірден жетті деп айта алмаймын. Өзінің бар күшінің, өзінің жаңағы сол футболға деген махаббатының арқасында жетті бұл бала. Осындай жетістікке. Әрине, әрине. Дұрыс айтасыз, Күсіпапау. Енді қараңызшы, мынандай бір оқиғаны естідім, өзіңізден сұрайын. Асхат Қайсардағы ең алғашқы жалақысын сізге алып келген кезде ұрысып жіберді дей ме? Сорасыз ба? Енді ол ең бірінші жалақысы емес, сол нейдің жаңағы Қайсардың сол жылы бір неге шықты. Сол кезде әкімнің берген оған премиясы. Енді неге салып, конвертке салып алып келді ол ақшаны. Енді сол конвертке салып алып келген кезде мен бұл ақшаны қайдан алып келдім, кімнен алдың деп сөйтіп тергегенім рас. Сөйтіп оны алып қойдық, біразға шейін ол ақшаны тиіскен жоқпыз. Сосын неге жұмсадыңыздар? Бір қызығы шығады шығар деп күткен ғой негізі. Бірақ әкімнің бергені бонусы еді. Негізі анаңызға үнемі шындықты айтушы ма едіңіз? Шынайы еркін сөйлесе алушы ма едіңіздер? Еркін әрине сөйлесеміз, бірақ енді ер адам болғаннан кейін анасынан жасыратын нәрселер болатын тұғын ғой, енді соны жасырып енді. Ой, мальчик. Мальчик. Енді бұл сіздің ұлым үлкеніңіз е? Жоқ, ортаншы. Ортаншыңыз. Үлкенім қыз, кішкентайым сосын тағы қыз. Бұл жалғыз ұл. Енді сіз өзіңіз екі қыздан кейін өмірге келген, араға 7 жыл салып ұлсыз е? Ерке болып кішкене. А жоқ, біз енді әкемізден 7 жасында қалдым, ерте жастан. Одан кейін енді жалғыз еркек болғаннан кейін ерте есею керек болып, ерте есейдім содан кейін. Әрине енді ол қиын сәттер болды. Анаңызды ренжіткен сәт жоқ па? Ренжіткен сәт жоқ. Анамыздан өзіңіз сұраңыз. Ренжіткен сәті бар ма екен? Асхат ренжітпеген болар, я, анасы? Жоқ, ренжіткен емес. Асхатқа мен үнемі айтатын тұғым, сенің папаң жоқ, сондай-сондай бір елдер болса, сондай бала деп айтуым керек, айтады тап деп. Асқат еш уақытта ондай бұзылысы болған жоқ Асқатта. Енді мен ойлаймын, Асқат өте ерте ер жетті. Өйткені өзі айтып отыр ғой, папасынан 7 жасында қалды. Ол енді менің тәрбиемде болды. Мен шамалы қаталда болдым, өзі де айтатын шығар қазір. Қандай қатал болғанымды. Өте ерте ер жетіп, ол сол үйдің бар жүгін сол жас кезінен бастап өзінің мойнына алды деп ойлаймын мен. Асхатта балалық шақ болмады демек, е? Еркін ойнап. Еркін ойнады ма, өйтіп те балалық шақ қатты болды. Еркін ойнады. Бірақ енді бәрібір сіз жауапкершілікті сезініп тұрдыңыз. Әрине, жауапкершілікті сезініп, ерте ер жеттім, бірақ енді ойнауды да ұмытпайтын тұрмыз, ойнап кететініміз ғой бәрі балалық. Гүлсім апай, айтыңызшы, жаңа Асхат айтып жатыр, махаббатты үйге әкелген кезде сіз әлі ерте деп қайтарып жүрсіз, иә. Сол сәт. Ерте болғанда енді бұлар енді 11 бітіріп, бірінші, екінші курста жүрген балалар ғой енді. Біз ол кезде бір екі бөлме тамда тұрамыз, 5-ші этажда тұрамыз. Енді ана болғасын барлық мәселені ойлайсың ғой. Ол енді үйлену оңай, үй болу қиын деген. Мысалға екі бөлмеге құдалық бар, той бар, қанша келетін адам бар.
соның бәрін ойламайсыңдар деп қайтарып жібергенім рас. Мен барайын ба? Өкініп қалған жоқсыз ба сосын? Жоқ, неге өкінемін? Өйткені бұл екеуінің махаббаты басқаша тұғын. Бұл екеуі сол қалай танысты, солай олардың махаббаттары шынайы екені көзге көрініп тұратын тұғын. Ана жүрек бәрібір сезді дейсіз ғой, бұл екеуінің бірге болатын. Рахмет сізге. Біздің сұхбатты соңына дейін көріңіз, Гүлсім апай. Иә. Рахмет сіздерге. Рахмет. Аман болыңыз. Енді бұл жерде Гүлсім апайдың Асқаттың қалыптасуына, дәл осындай жетістікке жетуіне анасының бірінші кезекте анасының әке орнына әке болып, ана орнына ана болып. Әрине, еңбегі зор анамыздың. Көп нәрсені айтуға болады енді негізі бұл жерде енді оның сәті жоқ сияқты негізі. Енді ана болғаннан кейін балдарын енді жас кезінде енді қалды ғой әкеміздің. Енді барлығын өсіріп қағып бағып қағуға бізді жаңағыдай айтады ғой, қатарынан қалмасын деп барлығымызды екі қызды оқытып, мені ер жеткізіп, барлығын тұрмысқа беріп барлық қыздарын, енді еңбегі зор. Ерен еңбегі үшін деген медальді мамамызға сыйладық кейде. Анаңызға тағы қандай жақсылық жасай алдыңыз? Бір қарыздар сияқты болып өзіңізді сезініп мүмкін? Мен өмірім соңына дейін қарыздар шығармын, әлі орындамаған шығармын барлық армандарым. Бірақ көп адаммен сұхбаттасқан кезде уақытында қасында болмадым, жақсы көлік әпере алмадым, Меккеге жібере алмадым деген көп өкініштерін айтып қалдыңдар. Барлық енді армандарын орындауға тырысамыз, енді өзіміз қыдырған жерлерге де бірге алып кетуге, немерелерімен бірге көруімізге, барлық енді өзіміздің азған кішкентай ғана отбасымыз, барлығымыз қызықтардың бәрін бірге көруге тырысамыз. Тамаша, тамаша. Асқат мырза, енді жаңа мини футболдан басталды әңгіме, иә? Анаңыз айтып өтті, одан кейін үлкен футболға кеңес аға, енді бұл жерде қызылордалық көрермен жақсы білет, мен ойымша кеңес ағайды. Міне, алғашқы Асқаттың құрамасы бұл? Қызылорда. Бұл қай жыл? Қай команда? 89-дар. Мен 89-дармен бірінші жарысыма өзім жаңа 90-шы жылы болғаны, 89-дармен бардым. Қай жерде тұрсың? Шымкентте. Шымкенттегі бірінші жарысымыз, осы жарыста екінші орын алғанбыз. Сізді көрмей тұрмыз. Мына үстінде тұрмын, сары. Мына жерде? Мына жерде, ана ортада тұрмын. Таптым. Тамаша. Енді расымен де кез келген спортшының өмірінде жаттықтырушының алар орны бөлек, орны ерекше. Сіздің 2015 жылы берген сұхбатыңыз бар екен. Иә. 2015 жылы сұхбатыңыз бар екен. Қазфутбол порталының тілшісі Айбар Рысдәулетке берген сұхбатыңыз. Бір күні сабақтан үйге келіп киімді ауыстырып аулаға шықсам, ешкім жоқ. Жөн сұрасам, барлық балалар арнайы футболшылар дайындайтын футбол мектебіне кетіп қап, сол кездері Қызылорда қаласынан шағын футболдың жаттықтырушысы болып Кеңес Исаев деген жаттықтырушы келген. Жаңа анаңыз айтып өтті. Өзі бір кездері футболдан ел біріншілігінде төреші болып жұмыс істеген. Ертеңіне балалармен сол бапкерге алып барды. Әлі есімде, жұма күні қасиетті күн болатын. Негізі ол бапкер бұрыннан ойнап келе жатқан футболшыларды сенбі күні шақырып жаттығу жасатады екен. Ал енді ғана келіп жатқан балаларды жұма күні шақыртып, іріктеу өткізетін. Жұма күні мен де балалармен еріп барғанмын дейді. Барлығы дұрыс. Ол кісімен байланыстасыз ба? Байланыстамын, хабарласамын, рахметімді айтамын. Уақытым толып Қызылордаға барып жатсам, соғуға да тырысамын. Енді өте звондаған кезде басқалардың көзінше мақтанып, енді ойыншысы, ұлттық құраманың капитаны болғанына да оған да мәртебе шығар. Кеше келгеннен кейін жаңа спорт министрлігінде бірінші тренеріңді сұрайды екен, сол тренерімізді жазып, оған да бір мәртебе ме бір нәрсе көрсетеді екен. Ол да оларға да енді қалай айтсам, өздерінің дәрежесін көтеруге септігін тиеді. Қазір сол кісіні біз студияға шақырайық деп едік. Жоқ, біз тікелей байланысқа қосамыз қазір. Кеңес Исаев, Асқат мырзаның алғаш жаттықтырушысы. Ассалаумалейкум, Кеңес ағай. Сәлеметсіз бе? Ассалаумалейкум, қайырлы түн ағай. Дауыс. Естіліп тұр ма аға бәрі? Естіліп тұр ма? Иә, естіліп. Тамаша. Асқат бүгін студиямызда қонақта. Асқат туралы айтып. Тосыншылар көп болып отыр ғой. Асқат туралы айтып өтсеңіз, енді алғашқы жаңа жаттығуды, алғашқы рет жалпы Асқатты сіз мини футболдан алып келдіңіз, иә? Асқаттың талантын неден байқадыңыз? Қалай көрдіңіз? Ол былай ғой, ол тек қана мини футбол емес, бізде спорт мектебі үлкен футболдан, просто ана екі үш микрорайонда спорт залы бар, соны қыста
біз сол залда тренинг өткіздік. Анау қазір ғана күрес залы қазір ол кезде біз спорт зал. Сол микрорайоннан жинап алып, сол жерден ана стадионға апарған болсын, сол жерде жақын жерден жинағанбыз. Сол жерде асқатты болды. Сол жерде асқатты сол кездің өзінде сол қыста қатты тұғын бірден айтып қояйық қазір сол кездеде біз көзкерсеміз сол оң аяғымен тебуге сондай бейім тұғын сол кезде көзкерскен сол мамасы да жаңа айтып жатыр ғой мен енді көріп отырмын мамасында сол бізбен қатарлы кісі болды осы күн әрқашанда интервью берсе мені бір айтып кетеді рахмет ол кісіге асқатқа не айтамын енді бізді қуанып отыратын шығарсыз қазір Асығаттың әрбір тепкен добына, иә, әрбір жеңісіне. Енді ол кіші ол Дания болса ол кезде маған қанша адамдар мен хабарласпаған құтты болсын деп айтып отырғандар көп қызылорда бәрі біледі ғой. Қызылорда баласы менің балам. Жоқ енді менің балам емес қой, қызылорда баласы ғой, Қазақстан баласы. Қазір Еуропада жатыр ғой, рахмет. Мына шақырып отырғандарыңызға да рахмет, бағдарламаңызға. Қазір енді Асығаттың ізбасарлары, Асығат сияқты мықты ойыншылар бар ма? Енді дәл Асығаттай болады деп қазір енді бізден айтуға мүмкін емес қой. Мен мысалы 13-14 жылғы балдар қазір 9-10-дағы балдар ғой. Енді қазір мүмкін болса шығып кетеді анау бақшабама дейді ғой сол. Асығат сияқты өзінің еңбекқорлығы болса, Асығат мен мысалы бірін айтайын, Асығат осында Асығат дәрежеге жеткенде мен 10-15% қана менің еңбегім шығар, қалған өзінің еңбекқорлығы, өзінің тәкаппарлығы, өзінің алдыға қойған мақсатының арқасында жетіп отыр деп ойлаймын. Ағай, өйтіп өз еңбегіңізді аз айтпаңыз 10-15% деп. Кеңес ағайды Қызылордада бәрі біледі негізі. Рахмет аға. Рахмет сіздерге. Аман болыңыз аға, көп рахмет. Сау болыңыз Кеңес ағай. Жеңісті күндері жолығып тұрайық осылай сұхбаттасып. Асығат, енді сіз жаңа айттыңыз ғой, Еуроға шыққаннан кейін құрамадан кету мүмкін деп, иә? Жас келді деп отырсыз. Не істейсіз футболдан кетсеңіз? Жоқ, футболдан кеткенде ұлттық құрамадан кету бөлек, клубтан кету бөлек. Ойнай бересіз? Иә, клубта ойнай беруге болады. Енді осы жылы айтады ғой, жаңағы график енді өте көп ойындар болды вообще. Тығыз болды. Иә, тығыз болды ойындар. Демалыс аз болды. Шамалы енді жас келгеннен кейін денсаулығыңды сыр береді. Оны өзіңе қарап жүрмесең, осы аяғыма сынғаны сол өзімнен өзі сынғаны ғой. Мен біреу тепкен жоқ, не істеген жоқ. Сол усталостный перелом деп айтады. Сол сүйектің. Сол сүйек сол шаршағаннан сынып кетті деп айтып жатыр. Сонда демалыссыз жұмыс істейсіздер, иә? Үнемі. Демалыссыз енді. Жаттығулар көп. Енді одан кейін клубтарда демалыс болған кезде ол кезде ұлттық құраманың ойындарына келеміз барлығымыз. Әдетте енді ел арасында қазір сіздер осындай керемет өнер көрсетіп дәлелдегеннен кейін ғана көзқарас өзгеріп жанкүйерлер көбейе бастады. Бұрын айтып жүрді ғой, бір доптың соңында қанша ер азамат жүгіріп жүреді. Сосын мода бар ғой, біздің ақшамызды айлығымызды санайтындар. Ондайлар көп. Әрине осы екі жылда жанкүйерлерді стадионға алып келдік деп ойлаймын. Дәлелдедіңіздер, футбол бар екен. Дәлел дегеннен бұрын өйтіп дәлелдедік деген сөз ол тәкаппарлық болып саналатын сияқты. Біз де қуанамыз жанкүйерлеріміз келгенде. Осы просто дәлел Сан-Марино ойынына 19 жылы ма қай кезде ойнадық и қазіргі жылда келген жанкүйерлерді 19 жылы где-то 16 мың ғана ма 15 мың ғана адам жиналды ал қазіргі Сан-Марино 200 мың жоқ ол последний ойында 19 жылы айтып отырмын соңғы ойында 31 сол 30 мың жиналды соңғы ойында болды билеттерді ойын басталғанға дейін сұраған адамдар бар ол да бізді қуантады енді Сан-Мариноға өздері енді біздің халық енді менталитеті сондай ғой, ой Сан-Мариномен ойнап жатыр ма деп. Бельгиямен, басқа Франциямен бір нәрсе, басқа командалармен ойнасақ, олар толтырып келеді. Сан-Мариноға мен билет алдым, ұлым бірден айтам осы жерде тікелей эфирді пайдаланып, сіздің жанкүйеріңіз, біздің капитан деп, расымен де ұлым 6-да күні-түні футбол көреді, ұлттық құраманы көреді. Сол кезде ұлым үшін билет алдым, шыққан кезде билет алып үлгердім, бір сектор жоқ. 3 сағаттан кейін 4 сағаттан жігіттер айтты, бүкіл билет таусылып қалды деп. Сан-Мариномен ойында. Былай қарасы аутсайдер деп айтамыз ғой. Иә, аутсайдер. Ал фаворитпен мүлде бір сағатта жоқ болып кетеді ойында. Бізбен ойнамаңыздар десең. Жоқ, бізде қуанамыз осындай дәрежеге жеткенімізге, жанкүйерлерге рух бергенімізге. Өте тамаша.
футбол көру мәдениеті де өзгерді. Жанкүйерлер ойыннан кейін қалай тазалап кетіп жатыр, иә? Тазалап кетіп жатыр, сосын қолдап жатыр. Соңына дейін қолдап жатыр. Басында соңында жіберіп алмаңдаршы деп айтады. Қазір соңында салып. Сіздердің және жанкүйерлеріңіз өзге елдерде де бар. Өткенде біздің журналистер барып түсірді ғой, сол кезде Австриядан деді ма, қай жақтан? Словениядағы матчта өте көп жанкүйерлер, жаңа Еуропада оқып жатқан студенттеріміз бар. Қазақстаннан барғандар бар. Қазақстаннан барғандар бар, студенттер 450 где-то адамдар келді. Оның ішінде менің де інім бар, жаңа ол жаңа Германияда оқиды, жаңадай. Өзі андай дарынды жігіттердің бірі, биология пәнінен жаңадай доктор наук. Жақсы. Сіз де дарындысыз, Асхат. Бізге уақыт бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жеңісті күндерде де Амангелді ағамыздың сөзі бар ғой. Жолыға берейік. Әмин, рахмет көп-көп сізге. Тілекшіміз. Біз тілекшіміз бүкіл көрермен ұлттық құрама үшін соңына дейін жанкүйер болады. Менің ойымша тек қана осы кезеңдерде ғана емес, ертең ағы болады, қарасы болады жолақтардың бәр кезде көрермен ұлттық құрамамен бірге болуы тиіс деп ойлаймын. Көп рахмет сізге. Көп рахмет шақырғандарыңызға. Рахмет.